сейчас я хочу пригласить. Может, Хазрат. Ашрас. Я говорю, на Хазрат, мы все говорили, да. И... Тайгер Магас. Да, у него, да. Все согласовано, и он знает. Ну ладно, а то мне говорил, доктор на Хазрат. Назита Харисовна Каримова. С удовольствием приглашаю вас. Да, то да, сейчас идем, Русчан. Покажите, как это. Да, сейчас я говорю, да. Да. Мне не все турнда сегерга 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 сегерга. Но я это мушу был себя, это ведь мать уйдет. Мне мин, работа, то мин дина уйдет, реки мин это мушу. Но я блин, был не скойдет, то ван не скойл каза. Я мин, а то ван, а ул каза. Мин Татарстан, да, ул, да, то да. Біз 64-ші елға шақы бізді электрисіз құдай бұйыр, әкімдайым электрисіз құдай бұйыр. Ауыл мәктәрімді оқыдық, 5-ші кластан 4 күнде еріп оқыдым. Әлбетте мен уақытта ұқыттағына түгіл, ғумен башыма да келмеген едім. Мәскеуде ешермін дейді, Мәскеуде келермін тұрмыш мұнда шығар дейді. Енді Мәскеуде еші башылағаш, біне 5 жыл әлек мен ауылыма қойтып үш алдым. Мен де ұлямаған едім, қошанды Мәскеуде тұрған күші ауылға қойтып, ауылымда үй салырмын дейді. Язмыш жұмды қызықты нәрсеткен ол. Ол мүне ғажайып, неше қышанымсың язмышыға. Мен мүне ауылда жұлтылдым, 8-ші класын бітіргеннен соң ала бұғада күлпрасет өшелішінде ауылдым мен. Күлпрасет өшелішінде бітіргеннен соң мені жіберділер үшкеніңіз бардыр Мензеле, бар имәлі Мензелеге. Қызына Мензелеге, мен бара Мензелеге, Мензелені көріп үшін керек. Әдеген түрлі балық жүрі бар. Мензеледе үш жыл өзгеннен соң Мәскеуде ұқырға Сироссийский творческий мастерская, эстрадное искусство ұқырға набор бар екен деп ешіттім де. Бір екташ қызмейді, біз әмбілігін бригадаларда жүрдірік, мен дом культурада іштедім. Мен башта методист болып, адам дом культура директоры болып, зор дом культура еді. Мензеле театры шушы дом культурасында еді. Менде менің біз сын ұяғаш басқыштан алып, грузовой машинаға шақылы, менім сұрақымды нелер бар, материалі әдіметістіңіз, ол уақыттан кермігін әйеш. Шулай тіріп, мені Мәскеуге шондай оқырға, менің иттәш қызым әйті, Валия бірге әгет бригадаларды үйірген жүрген, Валия әйті, әйді бі қозанға барамыз дейді, конкурсқа дейді, біз сен білі, мен жырлармын қызай, қаршық дейді, мен жырлармын, сен сүйгәрсін, екімізгені де концерт ұйыштыра аламыз, әйді Мәскеуге оқырға барға, конкурсқа. Біз конкурсқа кеттік, анда көбінде ғыл бойы барған ол конкурс, біз аның негінегіне әлігінде, шушы финалінің ғалеттігілік мені анда қабыл еттілер, Мәскеуден кеттілер кішілер, сіз ол кішілер, ол Георгий Виноградов деген жәшін ешкеніңіз бар ма? Қошанды, мұны Георгий Виноградов дегенінде ол Татарстанның алып қазанған әртесі табилерисіз кетті. Ол мұнда ұқытқан енді анасын, келді Масляков деген, бұл Масляков түрі, екенші, неде БДНХ территориясында зеленый деген әйбір бар, ең үшінде театр. Хәм анда бар Сироссийский творческий мастерская эстрадное искусство. Шушыннан келділер, шында оқырға екі елға. Ол мәдәниет министрлігінің, Россия мәдәниет министрлігінің, Татарстанның автономиясының 40 еллығына, 40 еллығына бөлегі болара, шушы 15 кішіден тұрып, еш артистларына Мәскеуде екі елға оқытырға алу шынды программы бойынша. Міне шынығына ұлағыз әлі. Валия білен келдік, мен конкурстан өттім, Валия өтмәді. Міне әйтелер, міне көптің артистлар солай. Міне оқырға кеттік, біз бірге оқыдық мұнда. Лары Хайрудденова, Римі Ибрагимова жасшыларын жасшыларыңыз бардыр. Зиннур Нұрмұхамедов, Эльба Закирова, Виктор Шарафетденов сөз ұстасы көптің атуыларын алып барам. Біздің келе. Оман 15 кіші, анда Мүнир Хамеддинов дейуші дәрейді. Ну, шынасын оқыған ұнда енді, анасын. Міне, мұнда кеуі шықтында қалдым, міне, елімір. Анасын университет тамамладым. Әйінді жазу үші менің, жазу үші. Мен өттенден жаза едім. Әне елден есімен тіліңші жазын ашылды деп. Мен білеге шапта ол шығыр білен сүйгерші тұрған болғаным, шығыр жаза тұрған болғаным. Шының үшін, рәкен оқығанда мен әні бүтін күшінде шулай жаза тұрғанды деп өлейдірген. Мәселен, әйдері класта, әдәбиятта, міне сіз бүгін үлтеге дәріске үш көплет шығыр жазып келегіз. Үш көплет шығыр жазу бір не түгіл. Аллас мен ғада жазып келеді, мен ғада жазып келеді. Білем, үжел шуны жазалмыз. Мен өзімнің ижатыма
бар итмәдем башта. Менемчә, минем өчен ул бөтен кеше дә шулай гына булдыра ала дип уйлыйдыр идем. Ләкин менә мин хәзер уйлыйм, талант ул Хөдай Тәгалә биргән бер нигъмәт, аңа игътибар итәргә кирәк. Балаларда да игътибар итәргә кирәк аңа. Балам ничек синең, ничек иттереп, нинди юлдан барганда мәсәлән, кызым белән улым бар, оныгым бар, билем дә бар. Менә Мәскәүгә килеп, татар кешесенә килдем. Біздің үйде тоташа сөйлесеміз, ол енді ғалади халде сөйлесу. Лекин біздің темамыз бит Мәскәу, Нижневодала, татарская женщина и особенно жизнь в столице. Міне ойлап қарамыз, қатын қыз ижтимағи іште де қатынашырға керек. Не үшін мен ижтимағи іште қатынашам? Қазақстан жылдасым ол перестройкалар білен, мектептер барлық татар класслары. Ну мен қуарым ұйыштыра тұрған кішілер арасында тілді білуші жүнде ю. Мен тілді де білем әлбетте. Әдебиетті де білем. Неше қотнашымсың, неше қота халыққа қызмет етмейсің, әйме. Жазу іші де бар. Ал үйде байы да бар. Анасының үйдегі үйіңнен ішке жүрісі де бар. Хүкімет ішінде де жүрісің. Ойлап қара, ижат іші бар, хүкімет іші бар, ғайле іші бар, ижтимағи іші бар. Міне қойсына барсың да қатын қыз үлгіре алсаң, анасың бұл Мәскеу, бір сағат мұнда барсаң, бір сағат қайтасың, екі сағатың жұққа шыға юлда. Міне шулай айттырып, мен қазір өзім ойлап тұрам, шошы ешіме жеткеш. Нешік үлгірдім мекен, нешік. Әлбетте ол үш жер, е, ижатқа, е, ғайләге, ол бұлай ғана бүтін сүдән 100%-қа ішіліп болмайаны. Е, сенің ғайләңде ол күні ош пішмәйін болар, әді кебіп білмені ошарсыз енді бүгін. Е, сенің ол ижатында сенің өзі сейбірлерінге ұзылын ешіп қалар. Е, сен мұнда үнші көртіклері фестивалін ұйыштырып жүресің 19 жыл бойы біз қазір фестивалі ұйыштырамыз. Бала, татар балалары фестивалін. Міне шулай тіріп, құшы Мәскеуінің ғош қаларын қаның құшы мәшәкәттері. Бұл міне нәрсі бүтінсі бір юлы ұйыстырсын құлағы. Нәрсен бірсен көңіліңі, көңілің білен тұрышсаң да, нәрсенір бар бір барсында Казма Прокоф әтмішілей, агент әмгенімі бар, не басым ұжына. Лекен біз шуны құшақларға тілейбіз, құшақларға. Шулай тіріп, нәрселер тұрында, сен шуны қызық сөйледі, мен алай сөйлей білмейм. Менде, біз әлі 92-ші елда менде қуаш. Дұрыс мен ғой бірақ қажет садым арауы, қазір айтаттар, қатты жеттім ауыл ағытта. Әнестіген бір фермер, бір не бар бизнесмен, ол чартерға машин самолет алып, бірінші шақыр, ең бірінші барды, 129 кіші, мен қуашыда болдым, менде. Алла қашықты, әлі қабыл етсін. Намаз оқырға да үйрі, менде мәшетке үйрі, менде намазға үйрендім Марат Хазіреттен, үйрі намазға Рауи Хазіреттен, бар бір, бәлкі мен, егер шул хәтін айлы кібіккіл намазына бақытында оқиым деп әйте алмайым. Әте менің бабай, менің бабай, ол мұна мен аны шоқ қатып істіпті, мен аны ол мәдресіде оқыған 7 ел, ауыл кезде 7 ел мәдресі оқыған кіші ол как высшее образование. Бабай біздің бір қашында қалдырмыз. Әне менің бір қашында. Әне балалар үйде 6 бала, әне балалардан қашып намазыны үйтіп әсінәмінде оқиды. Үйтіп әсінәмінде бұтәншілер баласыз жер жоқ, құмашалылар. Үйтіп кетейді шырмаға. Шырмада оқиды намазын. Біздің бабай, мен қатырлы бәлеке шақта, Рамазан айы мен әбейіл қазірді жейкінінде тұрып келе. Жейкіні істеп алған. Әбейінді ашын салып құйған енді ауылда шырған. Шейлер, шейліклер пішірілген, үстелді тәмні тәмні әйбір. Бұбай, біздің таулар арасында ауыл, сұлай, қауқы ол арасында. Бұбай, де шәфәқ бар әлі. Шәфәқ құяш түшіп бітмен әлі. Бас қыш алып, бұна басқа бас түшіп, құяш, міне, құяшының түшіп біткенін, анарығына ауыз ашарға тілінген. Шындай қызды, міне шуларымы көріп үстімейінді менде. Менім үшін ол, анасын біздің әне сөйлейдір қызықлы әйбірлі, мәселен, инан ұясып та қойған, мен қажетленен біздің әнеге. Ол шулай деп сөйлейді, әйтірсін бүтін нәрсе пеғамбәрлер тарихын сөйлей, өзі. Әйтірсін пеғамбәрлер тарихы біздің ауылда болған. Келмен яғынна біздің ұранға келіп кірген бір шайхы бейді. Ол бара екен ұраннан, екі қорт білен қоршы ұтыралар екен. Деген шайхы ислам әйткен бұларға, сіз нешләп намаз уақытында ұранда отырасыз мұнда. Дегілер әйткенлер білесің мі? Біз енді ұмыр бойы намаз оқиымыз, ұмыр бойы дұға оқиымыз. Енді оқымаған дұғабыз қалмады, біз бүтін үсінде білеміз.
син мине сефарга барасың, син бара турган жерге турале, бизге ишмак болор мекен деп сураган. Насын деген ярар дегенде кеткен деп. Шундан соң урамда бир малай шайх исламга. Тиге айткан малайга: "Эйде, мени менен барасың, малай" деген. Ерге де кеткен. Шундан соң булар авылны чыккандан югары шмеягына таба кеткен биз. Ушау. Шмеягына таба кеткенде Иплатин ягына килсәләр, безнең анда бар су. Шунда бер балык ята икән ярда. Мин 150 мин дип әйтәдек. Тиге икәнсе дә пәгамбәр утыра. Менә тиге бөтен ниләрен дә шу авыл турысына флаттырып сөйләделәр. Шуннан соң тиге малайларга тотынган. Минем тиге кайтасым ки. Мушайху ислам әйткән, син бер пашада шик кешегә эреп китмә. Янынан, әниңнән сорамыйча бер пашада эшләмә бар. Әнә тиге утырган кар белән кар әйтеп айтканда, син әйтәләре илемнең шиге юк. Кысыннар, әгәр дә хәзер туктасалар, аларга җимак булмый дип әйт. Нәрсә дип үзенчә шуны пәйгамбәр тарихларын үзенчә әйтеп әйтә торган идем. Бик кызык бер әни турында сөйләшеп килә, чөнки минем бөтен хикәямдә әни белән бәйләнгән минем хикәяләрем менә сөйләшкән алдында чыкты. Быел беренче санында гына аның төшенә керә иде, пәйгамбәргә төшенә керә иде. Кызым төшемдә күрдем хәзрәти Фатиманы, кызы хәзрәти Фатиманы. Әйтерсең, без белән күккә менгән без болытлар өстендә уйныйбыз. Карасам, тек якта тагын кызлар уйныйлар. Безне чакыралар, әйдегез, килегез, болытларда мәтәлче ваталар уйныйлар. Без шулар яна, шул болытларда уйнаучы кызның берсе хәзрәти Фатиманы, пәйгамбәрнең кызы. Ул үзе йөзен күрсәтми, калфагы белән, калфак шите белән. Шушылай итеп каплап тора, йөзен күрсәтми. Кара кышкыл йөзле, чыгырак борынлы, калфаклы, әкүлмәк яшел, нә, тотар кыз аның күз алдына килә пәйгамбәрнең кызы. Сез шуны күз алдыгызга китерсезме? Теге гарәп киемнәрдән дә түгел, нидән дә түгел, тотар кызы калфаклы, яулыклы, яшел күлмәкле тотар кызы булып төшенә керә торган безнең әни. Авыр туфрагы җиңел булсын. Ун ел инде ул юк. Шулай итеп, менә хәзер мин авылга кайтам. Бездә мәчет, яңа мәчет төзеделәр, мин бик сөенәм, мәчеткә ярдәм итәргә тырышты. Менә мин кайткач, безнең авыл кешесе күрешкән саен, эй, Мәүҗидәгә әнине исә алалар. И безнең әнинең догаларын исә алалар. Мәүҗидә апа догасы белән инсеп кайтырдым. Мәүҗидә апа догасы белән үшелеш чыга кердем дип, шулай дип сөйлиләр. Безнең әнинең бер догасы бар иде. Менә сез дисез, ул бик кирәкле дога, мин аны һәр вакыт укыйм. Әни әйтәдер, әгәр дә берәр олуг кешегә барсам, сүзеңне нитергә, деловой разговор, сүзеңне үткәрер өчен берәр җиргә барсам, былай дип укы ишеңнән генә: бисмиллаһир рахманир рахим, вә худия әмелия иллаллаһа. Ярап ихлаим, әмерләрнең күзләрен капла, сүзләремне өстен ит дигән сүз. Хәзер дә бер вакытны дә шулай басуда дип, ягъни калкушчы, әти дә калкушчы, басуда дә шулай борчақ шаптық дей, борчақны шаптық дей, инде күтәріп алдылар пішәннәрне, и әбзәт инде борчақны пішән ішіне қалдар бейт инде. Ләкин мұны көрсе, председатель, я бригадир көрсе, мұны әбзәтеліні алатын тортып алалар, бұшатып тапшырылар, тегі қызмет күндәрін сызалар, сонан соң инде, әне үйрәткә инде мұнда бригады, әне жұмабыз. Председатель ұшыраса да, бүтініміз бірге, Фудия, Әмрия, Иллаллаху деп әйтәбіз дә, сонан соң біз кім тимей. Сонан соң, Олар күтәріні қойтып келеді, енді кешіктен іштен отқа отланып бір сіләділ башыларына шыққан. Сіз қыр башында едіз ма? Бұршақ шаптығыз, бұршақ шаптық. Неше ғанда? Бітірдіңіз ма? Әбілар, тегіні көруге сразу бүтін сүйірлер де қатымызда да. Уәфу дия бірейл Аллах деп әйткенлер. Шынасын, тегі яралалай сәйбәк болған. Бірсінің пішеріне де тілмеген, бірсінің әйбәкін де алмаған. Шынасын, ирандар дейм, мәуіз Әбіт сенің дұғаң, шайтырып деп мен дұғаң, деген дейістіре, кешік мен әбіліға мүмкін. Шайтырып біздің әне бір қызықлы, аның білмеген әйбірі, сөйлемеген әйбірі еғе, ләкін мен енді әне турында көп сөйлеме, мен сізге бір екі шығырын оқырмын. Бұдан нәрсе айтам, көп китаптарым шыған ойлы әбілі дейжат, бір күруші өзі бір ғымыр, біз тотарлар, тотар генераллары, мен яшлік бір болық, деген біздің жырларымыз бар. Міне мұнда, бұл кітабы менің оғарым шешегі деп аталар. Мұнда
рушасы. Бұл кітап, бұл кітаптар айбірлерінің қой бірлері рушасы бар. Қала жеке, алар екісі бір жылды шықтылар. Әйтіп кетем әлі тоқта оғарым шешегі бұрында. Міне бұл оғарым шешегі деген пьесі, ол менімше аны Мәскөп тұрында. Біргізде сіздің аны оқығаныңыз жоқ түбіне жетіп. Мұнда әр бірсінің де бар прототиплары мұнда қатнашушы кішілерінің. Мұнда сіз көре аласыз біздің Мүлифер ханымны да, мұнда сіз көре аласыз Дилафрус ханымны да, мұнда көре аласыз біздің Ағдас Бірхановны да, профессор. Ол шундай қызықлы пьеса, ана әлбетте Қазандарда қоймады, Мәскеу тұрмыш деп, Мәскеуден оқиярлық жер жоқ. Ләкин шушы жыр, шушы пьесаға жазылған жыр Наиля білен, Наиля бар бір жырлай. Аны даже біз жырладылар, 7 жұлдыз Қазанда болды, біз 7 жұлдыз концертта. 8000 кішілік залда. Міне шушы жырны анда бірінші бөлік біткенде жырладылар.